Саламатсыздар ба? Бүгін біз сіздерге шоу-бизнестегі ақырқы жаңалықтар менен бөлішеміз. Non-stop құрама командасы жаңыланат. Бұл турасында топтың мүчесі Чолпон Талипбекова өздік барақшасына жазып чықты. Белгіле кетсек, мұндан 8 жыл мұрын қырғыз эстрадасында non-stop деп аталған жаңы дуэт жаралған. Мақсат жана Чолпон атты таланту жаштардан құралған құрам 8 жыл аралығында гүйермандарға көп түгін хитерларды клиптерде тартулай алды. Үрші Нұрлан Асип жаңырларды жаздырып, клиптерді ұда тарттырып, күйермандарын сүйінтіп жатат. Ошында әлі ал жақында әлі «Мені ұнут» деген жаңырына дағы клип тарттырып, күйермандарын жақшы жаңылығыменен қуандырғаны тұрат. Жақында өзіңіздер күй олысыздар. Интернет жылдызына айланған 6 жаштағы Нұрпере Тұрғыналиева Қытайда өтчі X фактор долборына жолдом алған. Бирок тілекке қаршы ұйыштыруучылар виза мәселесі чечілбей қалғанын айтып барбай қалды. Белгіле кетсек, Нұрпере Тұрғыналиева бұға чейін Орусиядағы лучше всех беруісіне қатышып келген. Жаңы жылды балатысыз елестету қиын. Бұл майрамды негізге көркі болған балаты Борбор қалауыздың ортосына жыл сайын қойылып келеді. Бұйылқы жылыдағы өзгөче қоғызуқтар менен шөкөттөліп, 5 декабрда орнотылып баштады. Бейіктегі 25 метрді түзген балаты Қытайдан алынып келінген. Шоу-бизнестегі ақырқы жаңалықтарды мына ұшылар толықтады. Келеркеде көрішкенше саламатта қалыңыздар.